Левенцов көшесінің бойындағы Асен балабақшасының тәрбиешілері ғимарат ішінен түтін шыққанын байқаған бойда құтқарушыларға хабарласқан. Оқиға орнына жедел жеткен полиция қызметкерлері 130 адамды эвакуациялады. 90 бүлдіршін патрульдік полицияның автобустарына отырғызылды. Өрт сөндіру қызметінен 20-ға жоқ техника мен 60 адам жұмылдырылған. Түтін электр сымдарының қысқа тұйықталуынан шыққан. Екі қабатты Асель балабақшасының бірінші қабатында электр сымдарының қысқа тұйықталуы орын алды. Нәтижесінде түтіндеу барысында 80 бала эвакуацияланды. Төтенше жағдайлар қызметкерлері мен 30 бала және 20 қызметкерлер құтқарылды. Жалпы саны 130 адам қазір қауіпсіздікте. Өткен жылы 13 мамырда дәл осы балабақшаның жанындағы мейрамхана түбегейлі жанып кеткен болатын. Соның салдарынан балабақшаның жұмысы тоқтады. Аула сыртында ойнап жүрген бүлдіршіндер жалын арасынан қалып қоя жаздаған. Абырой болғанда балаларға зақым келмеген. Қалық айтты, сосын деген қорқты, прям деген жүрегім ойнап, нетіп. Қорқыттыңыз? Конечно, садик қой. Жоқ, балдар болған жоқ, не ғой, продовольсын. Тамақты ұрлап-ұрлап, нетші берген ғой, өртіп жіберген. Ажал айтып келмейді, дегенмен бүлдіршіндердің амандығы маңызды. Енді ғимараттағы электр сымдары мұқият тексерілуі тиіс. Екі рет ажал аузынан қалған бүлдіршіндердің қауіпсіздігі бұдан былай жоғары деңгейде қамтамасыз етіледі деп сенейік. Гүлнара Мәлік, Сергей Калашников, Тәулік.